басқа тасбақалар да теңізге асыпты. Олардың бәрі де дәл қазір батыл, шапшаң және жүрдек болу керектігін біледі. Көміп кеткен кезде тасбақа өмірінде алғаш рет теңіз суының соншалықты суық болатынын сезді. Тасбақа ішіне қарай терең демалды да сүңгіп кетті. Алтын балық. Алтын балық болады екен, иә? Мекен еткен алып мұхитты зерттеу үшін бірнеше шақырымдарға дейін жүзіп баралатындай жағдайға жетті. Ол өзінің жолын тауып, осылайша өмір кезеңі қайта жалғасатын болады. Ол өсіп, ересек тасбақаға айналған кезде өзінің үйіне жағалауға оралмақ. Тасбақа жайлы білді. Олар пазл құрастырып үйренді, ой өрістерін дамыту үшін. Кішкентай бүлдіршіндеріміз әріптерді білбейтін әріптер үйрене бастады. Қалайды аттарын айтып, танып біле бастады. Одан кейін би ой сергіту салғанда ойларын сергіте бастады. Би биледі, қимылдары қозғалды. Бүгінгі оқыған кітаптан тасбақа жайлы, оның өмірі жайлы мәліметтерді білді деп ойлаймын.